30 жылға тарта уақытын кітапхана ісіне арнаған Бекен Нысанбекова жаңада келген кітапты алдымен өзіміз оқимыз дейді. Сонда ғана оқырманға бағыт беріп таныстыру жеңілірек. Ол Атыраудағы Ғабдолсынанов атындағы Атырау облысы ғылыми әмбебап кітапханасында еңбек етеді. Адам жанның рухани азығы саналатын кітап қорын көбейтіп, күтіп ұстап насихаттауда заман талабына сай жаңашылдыға келуде ізденуден тынбаған кітапханашылар жылдар бойы ажал ақыны қанағат тұтты. Соңғы жылдары еңбек еленіп кітапханашыларға көзқарас жақсарды дейді Бекен Нысанбекова. Жылма-жыл өсіп, қазіргі уақытта енді жақсы табысымыз тауып отырмыз. Енді болашақта да енді 20-25% өскенде, яғни бірге бір жала қалатындай жағдайға жеткіземіз деген ұсыныстарды естіп отырмыз. Оған әрине өте қуаныштымыз. Енді осындай бізге деген жақсы көзқарасының қоғамда өте терең зерттелуі біз үшін қуаныш. Себебі кітапхана мамандығы деген ол өте оңай мамандық деп айта алмаймын. Себебі кез келген жастар бұл мамандыққа келгенде ең әуелі табысын сұрайды. Кітапханашылар жалақысы жыл сайын орта есеппен 20% көтеріліп, 2025 жылға дейін 2 еселенуі тиіс. Президент Қасым Жомарт Тоқаев Қазақстан халқына жолдауында айтқан еді. 2020 жылдан бастап 620 мыңнан астам педагогтар мен мұғалімдердің әлеуметтік сала қызметкерлерінің жалақысы өсті. Бірақ бюджеттен қаржыланатын өзге де сала қызметкерлері бұдан тысқары қалды. Бұлар мәдениет қызметкерлері, мұрағатшылар, кітапханашылар, техникалық қызметкерлер, қорықшылар, көлік жүргізушілері және басқалар. Сондықтан 2022-2025 жылға дейін мемлекет осы санаттағы қызметкерлердің жалақысын жыл сайын орта есеппен 20% өсіретін болады. 600 мыңға жуық қызметкер осы бастаманың игілігін көреді. Жалақы көтерілсе, кітапхана қызметіне жастар да бет бұрар еді, дейді кітапханашы. Бүгінде орталық кітапхана қорында 56 мың кітап бар. Күніне 30-40 адам келеді екен. Әсіресе жаз мезгілінде жас оқырмандар көбейген.